Шымкент зообағының ең танымал көпшілік үшін тартымды тұрғыны ол Астана атты керік. Мұндай ерекше ат жануарға Астана күні қарсаңында туғандықтан берілген. Арқа төсі Астана биыл 20 жылдық мерейтойын тойласа, бойшаң жануар 8 жасқа толады. Сотқоректінің аты затына сай, түрс сипатына қарасаң көз тоймайды. Бас қаладағы зәулім ғимараттарды көз алдыңа елестетеді. Ел жүрегі Астанамен аттас аңмен Гүлсанат Қалмырзағызы танысып қайтты. Астана, Астана. Астана, мальчик, Астана. Астана, мальчик, Астана. Керік көпшілікке жираф деген атаумен танымал. Жұптыяқты күйіс қайыратын жануар негізінен орталық Шығыс Африканың оңтүстік аймағындағы бұталы сирек орманды жазық далалы жерлер мекендейді. Астана бізге Алматыдан жеткен 2012 жылдың 13-ші қыркүйегінде Шымкент зообағына келінді. Ол кезде небәрі 2 жастағы керіктің бойы 3,5 метр болатын. Биыл 8 жасқа толатын сүтқоректінің бойы 5 метрден асады. Зообақ қызметкерлерінің айтуынша, керік 2 мезгіл күніне қоректенеді. Жем көкөністен бөлек қарағаш және еменнің жапырақтарын жақсы көреді. Кербез керік зообаққа келушілерден жатырқамайды. Тұрғындармен бірге суретке түсуге әбден машықтанып алыпты. Камераны көргеннен сызылып тұра қалады. Мінезі жайдары көпшіл керік зообақтағы ең келбеті келісті жануарлардың бірі дейді хайуанаттар паркінің қызметкерлері. Қыста жорамайды ма? Бізде қыста мына жерде бокс бар. Бокстың ішінде отопительный место системасы жақсы. Осында несі режим температураны несі ұстаймыз. Жылы болу үшін. Жастың да жасамыстың да назарын ерекше аударған жануарды көріп тамашалаушылардың қатарында шетелдік қонақтар да бар. Валерий Питалов Ресейдің Уфа қаласынан Шымкентке қыдырып келіпті. Көрші ел азаматының айтуынша мұндай керік тіпті Ресей зообағында жоқ көрінеді. Понравился ваш зоопарк. Были приятно удивлены. Зообақтарыңыз өте тамаша екен. Әсіресе мені мынау айбат керіктің келісті келбеті қызықтырды. Мұндай сұлу аң көп хайуанаттар паркінде кездесе бермейді. Уфадағы зообақта өзіміздің жергілікті жерімізге тән аюлар мен қасқырлар көп. Жалпы зообақ маған ұнады. Келесі келгенімде отбасымда ала келем деп отырмын. Жираф жалқы төл туады, оны 6 айда емзет, еті тағам, терісі түрлі бұйым жасауға пайдаланылады. Ұлттық саябақтарды мекендейді, қолда көбейе береді. Бірақ хайуанаттар паркінің қызметкерлері керікке серік іздегендеріне біраз уақыт болыпты. Қалыңдығы кездеспей жатыр дейді әзілдеп. Сол үшін бір кездері тіпті қала қоржынынан қыруар қаржыда бөлінген екен. Бары зоопарк мелдеріне, в основном бары ростіне, генетик бойынша. Сол үшін біз іздеген кезде алыста болу керек, жақын болмау керек, келешекке алу үшін, тойлау алу үшін. Сол үшін бізде қазір жұмыс жүріп жатыр, іздеп жатырмыз. Енді СНГ бойынша бил болады. Шымкент зообағы сирек кездесетін аңдарды көбінесе еуразиялық аквариумдар мен зообақтар қауымдастығы арқылы алдырады. Қазір мұнда аңқұс атаулының 300-ге жуық түрі бар. Гүлсанат Қалмырзағызы, Талғат Қырғызәлі, Нұржігіт Парпиев, оңтүстік ақпарат.